Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 10-ші дәріс, эссе және дайындау реті. Қарастырылатын сұрақтар: эссенің графиктік бейнеленуі, эссенің түрлері. Біз өткен сабақта да эссе туралы айтып кеткенбіз. Эссенің жазылу реті, құрылымы туралы 9-ші дәрісте айтылған болатын. Енді эссенің құрылымын графиктік түрде де кескіндеуге болады. Сол туралы айтып кетпекпін. Қазір суретте алдарыңыздағы мұнда графиктік бейнеленуі көрсетілген. Яғни мәселе қойылу керек. Ортаңғы центрде орналасқан бізде мәселе деп отырғанымыз. Яғни кез келген біз эссені талданатын сұрағымызды біліп алуымыз керек. Осы қойылып отырған мәселемізге байланысты кіріспе жазылады. Әрі қарай тезис түрінде жазамыз, аргумент дәлелдер келтіреміз және қорытындылаймыз. Осылайша бірінен біріне өте отырып, яғни байланысқан формада циклдік процесс түрінде жазып шығуымызға болады. Бұлдақ эссенің қысқаша құрылымын береді. Эссенің түрлерін көптеп келтіруге болады. Соның ішінде біз қазір 5 түрін қарастырайық. Яғни пікірталас, дискуссия, қойылым, сыни талдау, салыстыру және қарсы қою, шолу түрлерін атап өтейік. Әрқайсына жеке тоқталатын болсақ, пікірталас немесе талқылау. Мұндағы эссенің мақсаты қандай да бір мәселе бойынша екі түрлі көзқарасты талқылау. Эсседе осы көзқарастар бойынша ақпараттар мен пікірлерді ұсыну керек. Мәселені өзіңіз қолдайтын ұстаным тұрғысынан ұсынасыз. Аргумент ретінде жекелеген абзацтарда берілген қолдайтын және қарсы келетін дәлелдерден құралған бірнеше тұжырым ұсынуға болады. Бұдан кейін талқылауға қатысты ұсыныстар мен түйіндерді беруге болады. Мұндай эссені жазу барысында, яғни қарсы аргументтерді байланыстыратын сөздер, дегенмен, алайда, айырмашылығы, қалай болғанда да деген сөздер қолданылады. Сондай-ақ етістіктердің модель формалары, салыстыру, зерттеу, қарастыру, көсемше формалары, қарастыра келіп тұжырым жасай отырып деген әдетте мүмкін, тән деген сөздер көп қолданылуы мүмкін. Қойылым немесе бір жақты аргумент. Мұндай эссенің мақсаты мәселеге қатысты түрлі ұстанымның біреуі дұрыс екенін дәлелдеу, сендіру. Мәселені өзіңіз дәлелдейтін ұстаным тұрғысынан ұсынасыз. Әр дәлелдіңіз үшін бір абзацтан аргумент келтіресіз. Кейін дәлелденген ұстанымыңызды қайталап ұсыныс бересіз. Мәтіннің басым бөлігі ауыспалы осы шақта жазылады. Аргументтерді байланыстыратын сондай-ақ сонымен бірге бұған қоса тағы да басқа сөздерді келтіруге болады. Сыни талдау мұнда белгілі мәтін бойынша жазылады. Эссенің мақсаты түп нұсқа мәтінде берілген идеяларды түсінгеніңізді көрсету. Мәтіннің басты мазмұндық бөліктері бойынша өз идеяларыңызды ұсыну арқылы эссе тақырыбының маңыздылығын көрсетесіз. Мәтіннің әрбір аспектісін, тақырыбы немесе маңыздылығын, құрылымын, мазмұндау стилін, бейнелік жүйесін жеке параграфта талдап көрсеткен дұрыс. Қорытындысында мәтіннің басты аспектілерін еске түсіресіз. Аргумент үшін мәтіннен дәйек сөздер алуға болады. Байланыстырушы сонымен қоса, алғанда, тағы бір мысал деген сияқты сөздерді келтіруге болады. Салыстыру және қарсы қою. Бұл эссе түрінде мәтін бойынша жазылады.
Эссенің мақсаты екі мәтінді салыстыру және қарама-қарсы қою. Мәтіндер бойынша негізгі ұқсас немесе қарсы сипаттарды бересіз. Әрбір ұқсастыққа немесе айырмашылыққа бір параграфтан келтіруге болады. Қорытындысында жинақталған талдау мен тезисіңізді дәлелдеу жайында жазасыз. Ескерту. Мәтін мазмұнын айтып беру қажет емес. Ұқсастығы немесе айырмашылығы неде екенін жазғаныңыз жеткілікті. Ұқсастықты немесе айырмашылықты көрсететін сөздер салыстырғанда, қарағанда, тағы да басқа сөздерді келтіруге болады. Шолу. Мұндағы эссенің мақсаты кітаптың, фильмнің, пьесаның, сайттың, тағы да басқа белгілі аудиторияға әсер ету тұрғысынан жеке баға беру. Басты ерекшелігі оқырманның назарын аударатын атаудың болуы. Эссе атауы талданатын шығарма атауымен байланысты болуы мүмкін. Бір параграфты шығарманың маңызды деректерін, автор немесе қоюшының, актерлердің, баспагерлердің, тағы да басқалардың аты туралы жазуға болады. Кейін келесі параграфте мәтіннің мазмұны, басты оқиғалар, кейіпкерлерді таныстыруға болады. Қорытынды пікір. Бір немесе екі абзацта осы шығарма туралы өз пікіріңізді жазу арқылы келтіруге болады. Эссенің қай түрін алмасақ та, барлық түрлеріне келесі принциптерден құрылады. Еркін баяндау. Жазу құрылымын сақтау. Сипатталатын немесе талданатын тақырыптардың себеп-салдарлық байланысын ескеру. Жағдайдың дәлел келтірімділігі. Жазба ережелерін ұстанудың анықтылығы, баяндаудың қысқалығы және нақтылығы, субъект-объектілік қатынастардың байланысы. Яғни, мұндай принциптер эссенің кез келген түріне тән болады. Біз қай түрде жазсақ та эссені осы принциптерге сүйеніп жазғанымыз дұрыс болады. Яғни эссені келесі критерийлер бойынша да классификациялауға болады. Мазмұн тұрғысынан философиялық түрде, әдеби сыни, тарихи, көркемдік, көркемдік публицистикалық, рухани діни және де тағы да басқа жіктеуге болады мазмұндық тұрғыдан. Әдеби формасы тұрғысынан рецензия, лирикалық миниатюра, белгілеу, күнделіктен алынған беттер, хаттар және де тағы да басқа түрлерге жіктеуге болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.